Саламатсызбы. КСРО тарихы пәне бойынша дәріс тақырыбы. КСРО-да үдемелі индустрияландыру және күштеп жымдастыру. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Индустрияландыру курсын қабылдауға сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. 1925 жылғы желтоқсан партияның 14-ші съезін шешімдеріне мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. 1927 жылғы партияның 15-ші съезі және жаппай жұмдастыру саясатын басталуына және дамуының негізгі бағыттарына сипаттама беру. 1933 жылғы ашаршылық жұмдастырудың салдарына сипаттама беру. Экономиканы дамытудың бірінші 5 жылдық жоспары 1928-1933 жылдарына сипаттама жасау. Және әлемдік экономикалық дағдарыстың индустрияландыру қарқының жеделдетуге әсеріне тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Елді индустрияландыруын қажеттігі. Индустрияландыру деген не бұл? Индустрияландыру ірі өнеркәсіпті ең алдымен ауыр өнеркәсіпті құру және дамыту. Ірі өнеркәсіптік өндіріс негізінде бүкіл халық шаруашылығын қайта құру. Индустрияландыру тек социалистік құрылысқа ғана тен кезен емес, ол елді жаңғыртудың міндеті шарты. 1925 жылғы желтоқсан БКПБ съезінде 14-ші съезінде осындай шешім қабылданды. Құрметті студенттер, осы тақырыпты зерттегенде кеңестік кезіндегі Қазақстан тарихнамасына тоқталайық. Кеңестік кезіндегі Қазақстан тарихнамасы Қазақстанның 20-ші ғасырда тарихи алуан оқыға байланғанмен, ең бастысы кеңестік қатан идеологиялық қысым мен озат болуға ұмтылуы отандық жылнаманың негізгі бөлігі болып табылады. Тарих ғылымдарының докторы Талас Омарбековтың зерттеуінде 1929-1931 жылдардағы ұлт азаттық қозғалыстар, проблемалар алғаш рет жоғары ғылыми баға берілді. Талас Омарбековтың профессордың оның 20-30 жылдардағы Қазақстан қасіреті көмекші оқу құралы ғылыми еңбегінде күштеп ұжымдастыру мен байларды тәркілеу саясатының ауыр салдарына алғаш рет жан жақты сипаттама берілген. Мәмбет Көйгелдиевтің Талас Омарбековпен бірлесіп жазған ғылым еңбегі «Тарих тағылымы не дейді» деген еңбегі шаруалар көтерілісіне, қазақтардың қоныс аударына және 1930 жылдардағы аштық оқиғаларына арналған. Құрметті студенттер, осы слайдта тарих ғылымдарының докторы, профессор Талас Омарбековтың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Академик Манаш Қозыбаевтың жетекшілік етіп құрамына ғылымдар Кенес Нұрпейісов, Сапарғалиев, Абылхожин, Көйкелдиев, Алдажұманов, Омарбеков, Татимов және басқалар енген Қазақстан Республикасының жоғары кеңесі арнаулы комиссиясының 1991 жылғы жұмысы нәтижесінде бұрын құпия жатқан құжаттар ашылып, 1930 жылдардағы аштық пен саяси қуғын сүргіннің қаралы ақиқатын зерттеуге қол жеткізілді. Осымен бір уақытта 1990 жылдардың басынан Қазақстанға көшіліп әкелген халықтардың тарихы да зерттеле басталды. 1990 жылдардың бас кезінде алғаш рет мемлекеттік деңгейде қуғын сүргінге ұшырағандарға және ұжымдастыру мен жаппай террор кезіндегі зардап шеккендерге қатысты зерттеулер жүргізу және әділетті қалпына келіп тұру проблемаларға күн тәртібінде қойылды.
1993 жылы 14 сәуірде Қазақстан Республикасын қазірде қолдасындағы жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы заңы қабылданды. Құрметті студенттер, осы слайдта тарих ғылымдарының докторы, профессор Көйгелдиев Мамбет Күлжабайұлының бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1920 жылдарының ортасына қарай КСРО үшін бірнеше себептерге байланысты индустрияландыруды жүзеге асырудың қажеттігі туды. Бірінші бес жылдығы бұл шартты атау бірінші бес жылдық жоспарының аясында үдемелі индустрияландыру КСРО-да 1930 жылдарға арналған бірінші бес жылдық 1928 жылы қабылдау күні жоспар, 1932 аяқталау мерзімі, яғни алға қойылған барлық міндеттерді орындау бірінші кезеңнің индустрияландыруы басталды. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Индустрияландыру сәтті дамыту үшін дамыған қатынас жолдары, атап айтқанда темір жол желісін салу қажеттігі туды. Алматыдан Семейге дейін созылуға тиіс болған Түркістан-Сібір теміржолы сол кездегі Қазақстандағы ең маңызды құрылыс объектісі болды. 1928-40 жылдары республиканың теміржол желісі 50%-ға өсіп, 1658 километрге жетті. Сібір мен Орта Азияның арасында байланыс орнатылды. Индустрияландырудың жетістіктері 1926-40 жылдардағы индустриялық даму Қазақстанда ірі жетістіктерге жеткізді. Индустрияландыру арқасында Қазақстан 1941 жылы ірі ауыл шаруашылық өндірісі бар индустриялы республикаға айналды. Қазақстан 1920 жылдың аяғында 30 жылдарында өте қысқы мерзімді аграрды елдің индустриалды елге айналды. Қазақстанда индустрияландырудың өте кең көлемде және жоғары қарқында жүзеге асырылуы инженер-техникалық маман кадрлары қажет етті. Әсіресе 1933-34 жылдары өндіріс орындары мен ауыл шаруашылығы жаңа құрал саймандармен, машиналармен қамтамасыз етілді. Алайда ауыр өнеркәсіптің қарқында түрде өсуі мен ең алдымен деревняның өндіргіш күштерін күйрету есебінен болған айта кету керек. Индустриалдың кезінде экономиканың көп саласындағы жеке меншік және жұмыссыздық жойылды. Әлеуметтік салада байыпты өзгерістер орын алды. Жұмысшы табының саны және мамандық тәжірибесі өсті. Жұмысшылар мен шаруашылардан жаңа инженер-техникалық зиялар тобы қалыптасты. Басқарушылар аппараты өсті. Алайда Қазақстанда оның отар ел болған кезеңнен қалған экономикалық артта қалушылығының құрал-жабдықтардың ақшалай қаржының және білікті мамандардың жетпесушілігінен сондай-ақ жергілікті қиындықтардың есебінен өнеркәсіп пен транспортты қалпына келтіру ісі баяу қарқынмен жүргізілді. Бұл кезең 1927 жылдың аяғына дейін жалғасты. Индустрияландыру жылдарында урбанизация, қала халқысының өсу процесі өте шапшан жүрді. Мысалы, индустрияландыру қарсаңында қалаларда 8,5%-ке халық тұрса, 1938-39 жылы 29,8%-ға жетті. 1925 жылды желтоқсанда 14-ші съезді елді индустрияландыру бағытын жариялады. Он мен 30-ші жылдарының соңында Кеңес одағы өнеркәсіп өнімін шығару жөнінен Европада бірінші орынға және дүние жүзілік екінші орынға шығып, индустриалды аграрды елге айналды. Жаңа экономикалық саясат республикада дәйекті түрде жүзге асыру өзінің игі нәтижелерін берді. Кооперативтік қозғалыс одан әрі дамыды. Өндірістік кооперацияның негізгі үш түрі болды: коммуна, артель, тос.
Компартияның 15-ші съезі 1927 жылы өткен ұжымдастыруға бағыт алынған. 1927 жылы желтоқсанда коммунистік партияның 15-ші съез ауыл шаруашын ұжымдастыру бағытын жариялады. Асыра сілтеу болмасын, аша түйе қалмасын деген ұран берілген. Ауыл мен қыстақтарда орташалар, шаруашылықты көбейіп, орташалықтарын кедейлермен одағы нығая түсті. Өлкелік партия ұйымның басшылығына келген Голощекин ауылды кенестендіру, ұранмен ауылда тап күресін шиеленістіру бағытын таңдап алды. Тәркілеу заңды бұзу арқылы жүзеге асырылды. Назар аударыңыз. Бай кулактар қатарына темір шатырлы үйі демесе екі атты болғандар да енгізілді. Ауыл шаруашылығын жаппай жұмдастыру, коллективизация бағыты көзделіп, бай кулактарды тап ретінде жою міндеті алға қойылды. Жұмдастыру бай кулактарды тіркелеуден басталды. 1927 жылы желтоқсанда болып өткен 15-ші съез ауыл шаруашылығын жұмдастыру бағытын жариялады. 32-ші жылға дейін жұмдастыру ісінің аяқталуы жоспарланған. 1929 жылдың 2-ші жартысынан бастап республикада колхоз құрылысы жедел дамытылды. Алғашқы машина-трактор станциясы МТС-тер құрылып жатты. Қазақстанда көшпелі және жартылай көшпелі шаруашылықты отырықшылыққа көшіруді 1933 жылы аяқтау көзделді. Жұмдастыру мен отырықшыландыру жаппай жүргізу үшін ауылдар мен қоныстарға 8000 жұмысшы және 1204-25 мыңдықшылар жіберілді. Олар Ресейдегі колхоз жобасын қайталатын қоныстандыру үлгісін орнықтырды. Жұмдастыру кезінде жіберілген қателіктер қандай болған? Қаттаң жаппай қуғындау мен террорға негізделді. Даярлықсыз жергілікті жағдайлар ескертілместен жүргізілді. Әкімшілік күштеу әдістермен жеделдеті жүргізілді. Шаруашылық базасын жасау, тұрғын үйлер, мәдени тұрмыстық объекттер салу жоспар аяғына дейін орындалмады. Жекедегі малды қоғамдастыру нәтижесінде мал күтімінің кемдігінің жем шөптің жетіспеуінен мал қырылды. Жұмдастыру қарсаңында 40,5 миллион мал болса, 1933 жылы 1 қаңтарда 4,5 миллион мал қалды. Бұл жағдай Қазақстанда аштық қасіретін туғызды. 1930 жылы 313 мың адам. 1930-32 жылдарды барлығы 1,7 миллион мың адам қазақ немесе халықтың 40% жаппай қырылды. Жұмдастырудың 4 кезеңі. 1929 мен 30 жылды наурыз жылдамдатылған жұмдастыру. 30 наурыз мен 32 тамызы жұмдастыру шаруашылықтарын әр түрлі типтерін тәжірибеден өткізу. 32 жылдың 42 мен 34 жылдың қарашасы төздерді жұмдастырудан жаңа толқыны ретінде пайдалану. 1934 желтоқсаны мен 1938 жылдар желтоқсан тоз шаруашылықтың ауыл шаруашылық артелі етіп қайта құру. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары силабуста көрсетілген, назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың ұсынылатын негізгі әдебиеттер, назар аударыңыз. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.